Осы ұлттық арнамыздағы басты бағдарламалардың бірі әрине ақпараттың да өткен 12 айда атқарған жұмысы аз емес. Біздің жаңалықтарымыздан шыққан бейнематериалдар бір адамның ғана емес, тұтас бір ұжымның жүздеген түтіні бар ауыл түйткілдерінің шешілуіне түрткі болды. Тілшілеріміз бір жылда тындырғанын тиянақтап, көрерменге көмегі тигендерін сұрыптап алдық. Ендеше соларды назарларыңызға ұсынамыз. Халтымыз сот көр, не бар? Соның бәрін сатып, сөйтіп күн көрдіміз, ломбардқа беріп бәрін. Ұжымы 200 адамнан асатын Астана жарық компаниясы жұмысшыларының шашпауын көтеріп, серіктестіктің басшылығына барған едік. Бұл еңбегіміз зая кетпеді. Эфирден көрсеткен сюжетімізден соң келесі күні жүздеген жұмысшы жалақысын алды. Ал мына көрермендеріміз интернет алаяқтарының арбауына түскен еді. Сюжет әзірлеу барысында бұл компаниядан жүздеген адам зардап шеккенін және олардың айланы қалай асырғанын анықтадық. Ұтқанымыз компания алданғандарға ақшаларын қайтарды. Ал Қазпошта оларды қарады. Спасибо большое телеканалу «Казахстан», что в нашей проблеме помогли разобраться. Көрерменнің алғысын аймақтағы әріптестерім де алды. 400-дей түтіні бар тұтас ауылды көшіріп, егіс жасаған кәсіпкер бір жыл бойы ақысын ала алмай жүрген түн. Ондаған көлік жалдап Березовка ауылының тұрғындарын Ақсайға қоныс аудартқан азаматтың еңбегі біздің арнамыздың тілшілері араласқан соң ғана еленді. Қазақстан телеарнасына тілшілерге көп-көп рахметімізді айтамыз. Соттың шешімі бойынша көрсетілген ақшаны толығымен алдық. 4 миллион теңге. Ал Қарағанды облысында фермерлердің мәселесі шешілді. Сыбаға бойынша несие алған шаруалардың ұлттық арнаға жасаған шағымынан соң бағдарлама талаптары жеңілдеді. 25% айыппұл, егер де сол қаржыны басқа мақсатқа жаратқан жағдайда ғана ол сонда айыппұл төлеуге біз талап қоямыз, шартта көрсетілген. Ал егер де ол қазір малды таппай жатқан жағдайда біз оның сол жаңағы мақсатты пайдалану құжаттарын жаңа малды әкелуге уақытын созып беруге мүмкіндіктер қарастырылған. Мигранттар мәселесі де назарымызда болды. Арна тілшісінің Оңтүстік Кореяға арнайы барып, заңсыз жұмыс істеп жүрген қазақстандықтар туралы жасаған эксклюзив материалы қоғамда қызу талқыланды. Осының арқасында мыңға жуық отандасымыз елге оралды. Қазақстан үкіметі еңбек миграциясын заңдастыруға кірісті. Көмекке мұқтаж жандар жайлы көк жәшіктен көрген көңілі көлдей көрерменнің арқасында бір жыл ішінде талай адамға демеу болдық. Сырқаттардың еміне ақша жиналса, үйсіз күйсіздерге пана табылды. Үйлеріңізді құтты етсін, бала шағаларыңыз аман болсын. Батырана Гүлбану Ысқақова жеті баласымен бірге бұған дейін ескі моншада тұрған еді. Көптің арқасында бір жыл ішінде үй тұрғызылып, енді міне олар жаңа жылға жақсылықпен қадам басқалы тұр. Жаңа жылға қарсы, міне жаңа баспанаға кіріп, көңілді болып, бала шағамыз қуанып жатырмыз. Осылайша ұлтпен бірге ол істерді атқарған ұлттық арна жаңа жылда да жаныңыздан табылуға дайын. Тіршіліктің қызығы мен шыжығы көп. Мәселен, мереке мен демалыста да жұмыс істейміз. Кейде тіпті түсірілімге баламызды да әкелеміз. Ширақ қимыл, сергек көңіл, бұл біз туралы. Бөгет бізге кедергі емес, біз кез келген жерден жол табамыз. Аяз болсын, боран болсын, көк жәшіктегі көрермендерімізге құрмет көрсетіп, эфирге бас киімсіз шығу біз үшін жазылмаған заң. Біз ақпарат таратып қана қоймай, адамдарға жылу да сыйлаймыз. Түсірілім кезінде таяқтың ұшы да тиіп жатады. Кез келген елден ақпарат таратуға дайынбыз. Сәтті кадр, мәнді монтаж. Көз тартар көрініс, мұның бәрі кадр сыртындағы оператор мен режиссердің еңбегі. Әлбет Әшім және ақпараттың ұжымы Қазақстан ұлттық телеарнасы.